Мұнайшылар қоныс тойын тойлады. Тәуелсіздік күні қарсаңында Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасына қарасты Асар кен орнында мұнайшылар үшін заманауи үлгідегі жаңа жатақхана ашылды. Бұл Асардағы үшінші жатақхана. Компания ауысыммен жасайтын мұнайшылардың алаңсыз қызмет қылып, демалу үшін барлық жағдайды жасап отыр. Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының басқарма басшылары қызметкерлердің әлеуметтік мәселені шешу жағдайын көптеген мақсатта көңіл бөледі. Оған бүгін куә болып отқан Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының Жетібай мұнайгаз кен орнындағы Асан кен орнында бүгін 50 орындық жаңа жатақхана тапсырылып іске қосылып жатыр. Ертеңгі біздің тәуелсіздік күнімізге жұмысшыларға тапсырылып жатқан жаңа жатақхана. Заманауи технологиямен салынған 2 қабатты жатақхана 50 адамға лайықталған. Жарықта жылы бөлмелер, ыстық сумен, жуынатын бөлмелермен, мұздатқышпен және қажетті жиһаздармен толықтай жасақталған. Вахталық әдіспен жұмыс жасап жатырғандықтан жұмысшыларымыз кешке жұмыстан келген кезде демалатын демалыс бөлмелері бар әр қабатта, және телевизорлар орнатылған, барлық каналдар көрсетіледі. Барлық жағдайлар жасалған, әрбір бөлме жылы, ақ төсек жаймамен қамтамасыз етілген. Компания қашанда жұмысшылардың әлеуметтік мәселесін жоғары қояды. Кен орнында дәл осындай 50 және 84 орындық 2 жатақхана, бірнеше спорттық алаң мен кітапхана, асхана жұмыс жасап тұр. Ақсындар Табылды, Бауыржан Ниязқұлов, жаңалықтар.